Қостанайдың ұны Қазақстанның сыртқа экспортталатын ең сапалы өнімдерінің бірі. Әсіресе Орта Азия мен таяу шығыс елдері Қазақстан ұнын жоғары бағалайды. 2014 жылы Қостанай облысынан алыс жақын шетелдерге 500 мың тоннаға жуық ұн экспортталған. Бұған соңғы жылдары астықты тек шикізат күйінде саудаламай, өңдеу саласын дамытудың арқасында қол жетті. Қостанай қаласының шетіндегі бұл диірмен 2003 жылы ашылған. Әзірге өз өнімдерін шетелге экспорттай қойған жоқ. Әйтсе де сол межеге жету үшін жылма-жыл өндіріс аясын кеңейтіп, өндірістік технологиясын жетілдіру үстінде. Қазір қуаты тәулігіне 200 тонна ұн өндіруге жетеді. 50 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Мен мұнда 2 жылдан бері еңбек етемін. Міндетім шикізатпен дайын өнімнің сапасын қадағалау. Заманауи құрылғымен жұмыс істейміз. Жалақы уақытылы төленеді. Шаруашылықтардан сатып алынған бидай ұнға айналғанша арнайы қоймаларда сақталады. Өндіріс процесі шикізатты ұраларға құйып, жуып, тазалаудан басталады. Сонан соң кептіріліп, диірменде тартыла бастайды. Наша продукция высокого качества. Біздің өнімдеріміздің сапасы жоғары. Себебі ол Қостанай даласында өсетін сапалы бидайдан жасалады. Экологиялық жағынан таза, қалдығы да жерде қалмайды. Мал азық нашар атылады. Бұл жер қойма. Мұнда 1000 тоннаға дейін ұнды сақтауға болады. Дайын өнім осы жерден саудаға шығарылады. Мынадай үлкен қапшықтардағы ұнды наубайханалар мен ауыл тұрғындары сатып алса, мынадай шағын пакеттердегі өнім қала тұрғындары үшін тиімді. Ұн салатын қапшықтарда жергілікті жердің өнімі, тек қағаз пакеттер ғана Ресейден әкелінеді. Бұл жердің өнімінің басым бөлігі еліміздің оңтүстік облыстарына сатылады. Келешекте экспортқа шығаруда жоспарда бар. Еліміздің дүниежүзілік сауда ұйымына кіруі бізге осындай жаңа мүмкіндіктерге жол ашады дейді кәсіпорын басшылары. Әуренбек Абдібек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.